шарттардан бастап, талақтың талақ деген, яғни ажырасуға дейінгі шарттар өте ауқымды. Мазхабтар арасында, ғалымдар арасында әртүрлі пікірлер, әртүрлі көзқарастар бар. Енді бірақ та талақ берудің шартында бұл жаңа бірнеше негізгі қабылданған ауқымды шарттар бар. Қандай жағдайда бұл жаңа Алла Тағаланың алдындағы алал етілген, рұқсат етілген нәрселердің ішіндегі ең жағымсызы, ең жаңағы сүйкімсізі талақ дейді ғой. Бұл енді ең соңғы шарт, ең соңғы жаңағы инстанция, бұл жаңағы одан кейін енді өмір сүру, бірге тұру мүмкін емес деген жағдайлардың өзінде шарттар бар. Бұл жерден шарттар жаңағы көбінесе ер азаматтарға байланысты. Ер азаматтар егер жаңағыдай қандай да бір ауруға душар болып, жаңа өзінің еркектік міндетін атқара алмайтын жағдайлар болатын болса, ажырасуға мәжбүр болады. Одан кейін жаңағы әртүрлі жындылық, тағы басқа мәселелер болатын болса, естің ауысуы сияқты мәселелер болатын болса, бұл да бір аурудың түрі. Ондай жағдайларда да бірге тұруды ислам мәжбүрлемейді. Одан кейін жаңағы жоғалып кету, мысалы ер азаматтың жоғалып кетуі, әйел азаматтың жоғалып кетуі сияқты біраз уақытқа созылатын ажырасулар болатын болса, бұл жерде де жаңа белгілі бір уақыттан кейін талақтың жаңа некенің бұзылуы шарттары бар. Бұл да шарт болып саналады. Одан кейін ер азамат егер өзінің отбасын қаржылай қамтамасыз ете алмайтындай деңгейге түсетін болса, бұл жерде де әйел адамға ажырасуға мүмкіндік беретін шарттар бар. Егер жаңағыдай жалқаулық тағы басқа жағдайларға байланысты. Одан кейін ең үлкен бұл шарт, қазір соңғы кездерде ең көп қолданылатын шарт, бұл жаңағы бір адам, екі отбасындағы ер зайыптылардың жаңағы мінез құлқының сәйкеспеуі, яғни тату тәтті өмір сүре алмауы деген мәселе. Бұл жерде де ислам жаңағы оған тыйым салмайды. Егер мінез құлқы мүлдем басқа болатын болса, немесе екі ер зайыптының бірінің мінезін бірі көтере алмайтындай ауыр деңгейде болатын болса, бұл жерде жаңағы күнделікті бір ұрыс керіс немесе бір түсінбеушілік емес, бұл жерде жаңағыдай толыққанды мынау адаммен өмір бақи өмір сүру мүмкін емес деген сияқты ауыр сондай шарттар болатын болса, ислам дінінде жаңағы ажырасуға рұқсат етеді. Бірақ оның ішінде де жаңағы ажырасудың да түрлері өте көп. Риджаи талақ дейді, байин талақ дейді, талақтың өзінің бір категориялары бар. Соларға байланысты жаңағы ажырасылады. Қазіргі кезде де мысалы белгілі бір уақытта мүддет жаңағыдай мерзім береді. Ол ер мерзім арасында татуласып жатқан болса, қайтадан отбасын құрып кетуге мүмкіндіктері бар. Ал егер ондай жағдай болмайтын болса, онда әрине ажырасуға тура келеді. Жаңағы некенің шарттарын орындай отырып. Бірақ енді бұл жердегі бір айта кететін нәрсе, бұл ажырасу ойын емес. Бұл жаңағы талақ деген сен менен боссың, сенің өз еркің өзіңде деген сияқты сөздерді қолдану талаққа апаратын сөздер болып саналады. Бұны әзіл деп айтуға да болмайды. Өйткені дінде бұл өте ауыр, өте салмақты дүние. Яғни ажырасумен ойнауға келетін шаруа емес. Әзілдесіп болса да айтылатын болса, бұл шын ажырасуға апаратын дүние. Сондықтан неке, отбасы деген діндегі ең үлкен құндылық болғандықтан бұл мәселеде өте мұқият болу керек, барлық шарттарды қарау керек, содан кейін барып қана бұл нәрсеге шешім қабылдау керек деген түзірін шығаруға болады.